нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы. Бірінші бағыт аясында техникалық және кәсіптік білімі бар мамандар даярлауды. Сұранысқа ие мамандықтар бойынша жұмысшы мамандарын қысқа мерзімді кәсіптік оқытуды көздейді. 9-11 сыныптарды бітірушілер, өмірлік қиын жағдайға тап болған адамдар, 29 жасқа дейінгі жастар, жұмыссыздар, өзін-өзі жұмыспен қамтығандар бағдарламаға қатысушылар болып табылады. Оқу мерзімі оқу таңдауы мен мамандық ерекшелігіне байланысты. Туындаған сұрақтар бойынша халықты жұмыспен қамту орталықтарына, білім беру мекемелеріне жүгінуге болады. Өзіңізге инвестиция жасаңыз, және сіздің біліміңіз өзіңізге қызмет етеді. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы. Жаппай кәсіпкерлікті дамыту екінші бағыты. Бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерліктің негіздеріне оқытуды, кәсіпкерлік бастамаларды қолдауды, қалалар мен ауылдарда микрокредиттерді кепілдендіруді көздейді. Микрокредиттер ауылдық елді мекендерде және кіші қалаларда, жаңа микрокәсіпорындар құруға және жұмыс істеп тұрған бизнесті кеңейтуге ұсынылады. Бағдарлама қатысушыларына микрокредиттер беру шарттары, микрокредит мерзімі 5 жылға дейін, мал шаруашылығы саласындағы жобалар үшін 7 жылға дейін. Микрокредиттің ең жоғарғы сомасы 8000 айлық есептік көрсеткішке дейін. Номиналдық сыйақы мөлшерлемесі жылдық 6%-дан аспайды. Туындаған сұрақтар бойынша халықты жұмыспен қамту орталығына, аймақтық кәсіпкерлер палатасына, тұрғылықты мекенжай бойынша ауылдық округ әкіміне жүгінуге болады. Өз кәсібіңізді мемлекет қолдауымен бастаңыз. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы. Халықты жұмыспен қамтуға жәрдемдесу және еңбек ресурстарының ұтқырлығы арқылы еңбек нарығын дамыту үшінші бағыты. Жұмысы және өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды жұмыспен қамтамасыз етуге жәрдемдесуді, жұмысқа орналастыру бойынша бірыңғай цифрлық алаң құруды көздейді. Жұмыс іздеген тұлғаларды жұмыссыздар мен өзін-өзі еңбекпен қамтығандарды жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында келесі мемлекеттік қолдау шаралары. Әлеуметтік кәсіптік бағдарлау, кәсіп таңдауда көмек көрсету, оқу және жұмысқа орналасу мәселелері бойынша кеңес беру, лайықты бос жұмыс орындарын іздеу және жұмысқа орналасуға жәрдемдесу, әлеуметтік жұмыс орындарын құру, жастар тәжірибесін ұйымдастыру, қоғамдық жұмыс орындарын ұйымдастыру көрсетіледі. Туындаған сұрақтар бойынша халықты жұмыспен қамту орталығына, тұрғылықты мекенжай бойынша ауылдық округ әкіміне жүгінуге болады. Табысты келешек бүгін жасалады. Қаладан қашық орналасқанымен Қамысты ауданындағы қалың бұқараның жұмыспен қамту көрсеткіштері көңілге қонымды. Аталмыш аумақта нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы ойдағыдай орындалып келеді. Оның айқын дәлелі ретінде үш бағыт бойынша екі қолға бір күрек тапқан тұрғындарды айтуға болады. Мысал үшін аудан орталығында тұратын қос азаматша игі бағдарламаның әлеуметтік жұмыс орындары атты тармағы бойынша жекенің меншігіндегі асханаға аспаз болып орналасқан. Насчет работы, что меня устроили на работу. Мен осы жылдың басында орналастым бұл жұмысқа. Дәлірек айтсам, ақпан айында оған дейін үйде отырып, бала тәрбиесімен айналыстым. Ақша табу керек болған соң жұмыс іздей бастадым. Сосын аудандық жұмыспен қамту орталығының мамандары маған осындай жұмыс барын айтты. Құжат рәсімдеп бірден келістім. Қол қусырып қарап отырғанша еңбек етейін дедім. Істеп жатқан жұмысым өзіме ұнайды. Дәл осылайша Ирина тәрізді жергілікті жұмыспен қамту орталығының мамандарының нұсқауымен жұмысқа орналасқан кезекті кейіпкеріміз Светлана Руш. Ол да осы асханада ас әзірлейді, келушілерді тамақтандырады, алғысын алады. Мен бұл бағдарламаға барлық аудан азаматтарының атынан үлкен рахмет айтқым келеді. Жұмысы жүргендерге жұмыс тауып беріп жатқан мемлекетте өмір сүріп жатқаныма қуаныштымын. Әлеуметтің әлеуетін әрлендіру мақсатында тиісті деген жарқын жобалар жүзеге асырылуда. Солардың бірі әрі бірегейі осы бағдарлама. Жұмыссыздықты жою мақсатында елімізде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы іске асырылып келеді. Оның басты мақсаты қарапайым халықты еңбекпен қамтып, кірісін молайтуға оңтайлы жағдай жасау. Берекетті бағдарламаның кәсіп ашуға ниетті адамдар үшін ұтымды тұстары көп. Сондай-ақ оқуын енді аяқтаған жастарға да берер пайдасы зор. Тұрақты жұмысқа тұрып, табыс табудың тиімділігін сезінген аудан азаматтарының бірі Клавдия Онищенко. Ол жастар тәжірибесі бойынша еңбек етуде. Бұл жоба мол тәжірибе жинақталуымен берілген үлкен мүмкіндік, дейді ол. Меня зовут Онищенко Клавдия, я окончила индустриальный. Биыл облыс орталығындағы индустриалды педагогикалық колледждің түлегі атандым. Диплом алып, әлеуметтік жұмыстар жөніндегі маман болдым. Оқыған салам бойынша жұмыс істеп жатқаныма өте қуаныштымын. Екінші шілдеден бастап өз міндетіме кірістім. 6 айлық тәжірибе біткесін осы қызметке тұрақта ойда бар. Здесь мне предоставили молодежную практику со 2 июля на полгода. Сейчас я здесь работаю, прохожу практику, мне очень нравится.
Клавдия секілді диплом алысымен бірден жұмысқа орналаспаса да, өз көздегеніне қол жеткізген аудан тұрғындарының бірі Бейбіт Ноғарбек. Ол да осы күні бағдарлама ұсынған жастар тәжірибесі бойынша аудандық әділет басқармасында жас маман ретінде жұмыс істейді. Қазтұтыну одағының Қостанай экономикалық колледжін аяқтаған Бейбіт бастапқыда бос жүргенін жасырмады. Я выпускник колледжа. Оқу бітіріп ауданға келдім. Жарты жылға жуық уақыт жұмыс таба алмай бос жүрдім. Сосын туыстарымнан жастар тәжірибесі жайлы естідім. Керекті құжат жинап аудандық жұмыспен қамту орталығына бардым. Ондағы мамандар маған әділет басқармасында бос орын барын айтты. Қазір жас маман болып жұмыс істеп жатырмын. Бір айта кетерлік жайт, бұрын жастар практикасында жұмыс істегендер 18 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ғана жалақы алса, қазір еткен еңбектерінің жемісі 25 айлық есептік көрсеткішке дейін өскен. Ол еңбекақы көлемі 44 мың теңгеге дейін көбейді деген сөз. Бір байқағанымыздай, бұл ауданда азаматтарды әлеуметтік жұмыс орындарына орналастыру қарқынды жүзеге асуда. Оған дәлел ретінде жергілікті жұмыспен қамту орталығының көмегі арқылы осы күні екі қолға бір рет тапқан тұрғындарды айтуға болады. Қаладан келіп, ауданына жұмыс тапқан жастардың бірі Нұржан Қалжанов. Ол жергілікті аумақтағы дүкенде сатушы болып жұмыс істейді. Сөзіне сенсек, құр қарап жүргенше, азына ұлақ болса да ақша табу абзалырақ. Осы Қамысыға көшіп келдім. Қостанай қаласынан. Молодой, басында жұмыс болған жоқ. Сосын жаңағы жеңгем айтты басында. Жұмысқан орталығым бар. Сонда жұмыс тауып берді. Соған бардым, жұмыс тауып берді. 1 ақпаннан бастап жұмыс істеп отырмын осында. Жақсы жұмыс. Ауылда тікке бос жүрмін. Осында жұмыс істеп күн көресіз. Так, осында бағдарламалар жергілікті ауыл тұрғындарына тигізер пайдасы бар ма? Пайдасы бар, конечно. Пайдасы көп. Қаншама мысалы балалар мысалы алдында жай жүрді. Мындай бағдарлама болмады. Мындай бағдарлама бар, жұмыс бар бәрінде де. Құдайға шүкір. Я устроилась сюда, обратившись в центр занятости. Мен де бұл дүкенге Нұржанмен бір уақытта жұмысқа орналастым. Аудандық жұмыспен қамту орталығына көмек сұрай барғанда, маған осы жұмысты ұсынды. Еш қарсы болмадым. Жұмыс берушімен өте жақсы қарым-қатынастамыз. Ауылда тұрып та табыс табуға болады. Сондықтан жастарға айтарым, ауылдық жерден қашпаңдар. Бағдарламада бұқараны еңбекпен қамту тұрғысындағы тиімді тетіктер жетерлік. Соның бірегейі бастау бизнес жобасы. Ол кәсіп ашқысы келетіндерге серпін береді. Шағын несие беруді көбейту бастамасының ерекшелігі еліміздегі жалпы қаржы көлемінің 62 миллиард теңгеге дейін жетуінде. Өз кезегінде ол игерілу деңгейіне қарай әр жыл сайын өсіп, екі еселенеді. Ал несие беру шарттары ешбір өзгеріссіз қалады. Осыны оңтайлы пайдалана білген Айзада Байкенова кәсіпкерлік негіздеріне үйрететін курсты тәмамдаған. Бизнес бастау жобасына оқып шықтым. 6% несие алып, мал шаруашылығымен айналысқым келеді. Елбасы осындай бағдарлама жасағанына қолайлы халыққа, еліміз үшін халыққа әдемі жағдайлар жасаған. Мен осы мал алып, халқыма өзіме жағдай жасап жұмыс істегім келеді. Өзім үшін. 5 сиыр алғым келеді, сүтті сиырдан, соның сүтін сүт, май, ірімшік сатып, соны үнемдеп. Берекетті бағдарманың үшінші бағытының бір тармағы жұмыссыздарды қоғамдық жұмыс орындарына орналастыру. Бұл ретте ауданда атқарып жатқан шаралар оң нәтижесін беруде. Аудандар мен көшелерді абаттандыру шараларына бұрын бос жүрген, қазіргі таңда тұрақты жұмыс тапқан жандар да өз үлестерін қосуда. Солардың бірі Қамысты ауданының тұрғыны Боранбай Серғазин. Менің зейнетке шығуыма аз қалды. Соған дейін текке жүрмейін, қоғамға өз пайдамды тигізейін, аздап болса да тиын-тебен табайын деп мамандардың көмегіне жүгіндім. Олар ойланбастан қоғамдық жұмыс орнына орналастырды. Қазір көшелердің көрік үшін біздер жауаптымыз. Барлығына рахмет. Мен жалғыз басты және көп балалы анамын. Әлеуметтік көмекке зәру екенімді білген жұмыспен қамту орталығының мамандары менің осы жұмысқа орналастырды. Одан бөлек, мемлекет тарапынан әлеуметтік көмек ретінде жәрдемақы алам. Түстіктен теріскейге тап осы тіркестің аясында астық аймаққа еліміздің өзге өңірлерінің тұрғындары көптеп көшіп келе жатқаны көпшілікке аян. Қамысты ауданында қоныс аударушылар үшін қолайлы жер дегенді айтады мамандар. Нақты фактіге кезек беріп, жуырда Қамысты тұрғындар атанатын азаматтардың тізіміне құлақ асайық. Одна еще из задач – это по территориальному повышение территориальной мобильности трудовых ресурсов. В текущем году у нас
планируется добровольное переселение 10 семей. Биыл біздің ауданға оңтүстік өңірден 10 отбасы көшіп келеді деп күтілуде. Осыған орай оларды орналастыру картасы жасалды. Қазіргі таңда Қызылордадан 2 отбасы, яғни 7 адам Қамысты ауданына қоныс аударды. Олардың 4-уі еңбек етуге қабілетті деп танылды. Соған сай 3 азаматты медициналық мекемеге фельдшер етіп орналастырдық. Көшіп келген тұрғындардың әр қайсысына 84 000 теңге, коммуналдық және пәтер жалдауға кеткен шығындарын өтеуге ай сайын 30 000 теңгедей субсидия бөлінеді. Жалпы бұл ауданда бағдарламаны жүзеге асыру үшін биылғы жылға 43 миллион теңге қаражат қарастырылған. Жыл басынан бері 263 адам бағдарлама қатысушысы атанған. Кәсіби білім беру курсына 14 азамат жіберілген. Қысқа мерзімді оқуға 26 тұрғын жолдама алған. Бастау бизнес жобасы шеңберінде 40 азамат кәсіпкерлік негіздерін оқып, арнайы сертификат алды. Бағдарламаның 3-ші бағыты бойынша жыл басынан 183 адамға тұрақты жұмыс берілген. Әлеуметтік жұмыс орындарына 29. Ал жастар тәжірибесі бойынша 10 түлек жұмыс істеп жатыр. Қоғамдық жұмыс орындарына 114 тұрғын орналасқан. Сондай-ақ 6 ай аралығында тұрмысы төмен 78 тұрғынға әлеуметтік көмек ретіндегі жәрдемақы берілген. Сол санатқа жататын 28 жергілікті азаматтың да тұрақты жұмыспен қамтылғандығын айта кету керек.